Қайырлы күн, қымбатты көрермен. Бүгін бізде подкаст. Бүгінгі подкастымыздың тақырыбы бірлік және келісім тақырыбында болмақ. Жалпы елімізде бірнеше этнос өкілдері тұратыны бәрімізге мәлім. Сол себептен бүгінгі бізге келіп отқан қонақтарымыз да осы тақырып бойынша. Добрый день, уважаемые зрители. Сегодня у нас подкаст на тему единства и согласия. Позвольте представить бүгінгі қонақтарды таныстыруға рұқсат етіңіздер. Бүгін бізде қонақта Дулатов атындағы Қостанай инженерлік университетінің президенті, облыстық өзбек этномәдени бірлестігінің төрағасы, Қазақстан Халқы Ассамблеясының мүшесі Бексебай Абдрахманұлы. Қош келдіңіз. Қош көрдік. И следующий наш гость Гренц Виктор Андреевич, член Совета Общества немцев Возрождения по Костанайской области, член Совета медиации при Ассамблее народа Казахстана Костанайской области. Добро пожаловать сегодня к нам в студию. Здравствуйте. Здравствуйте. Давайте енді сұрақтар легіне көшейік. Наверное, бірінші сұрақ Рексебай сізден бастайық. Жалпы бірлік пен келісім ұғымы сіз үшін нені білдіреді? Оның өзіңіздің өміріңіз бен ел өміріндегі маңыздылығын қалай сезінесіз? Енді бірлік пен келісім ұғымы бұл әдемі бір сөз тіркесі ғана емес, бұл еліміздегі тұрақтылықтың, дамудың негізгі бір бөлшегі деп айтуға болады. Білесіздер, енді біздің мемлекетіміз көп ұлтты мемлекет, 130-дан астам ұлт пен ұлыстың өкілдері қоныстанған мемлекет болғаннан кейін бізде бірлік пен келісім ең басты назарда. Жыл сайынғы мынау Қазақстан Халқы Ассамблеясының съезді болып өтеді Астана қаласында мемлекет басшысының қатысуымен. Сол сессияда мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың мынандай бір айтқан сөзі бар. Біздің мемлекетіміздегі ең басты тұрақтылықтың негізі бұл бірлік пен келісім болу керек деп. Сондықтан менің өз ойым бұл бірлік пен келісім ұғымы тек қана бір мемлекеттік саясатта ғана емес, бұл отбасыда, ортада, ұжымда, жұмыста және осы адамдардың арасында болу керек. Себебі бірлік пен келісім бар жерде тұрақтылық бар, даму бар. Бұл дегеніміз, білесіздер, енді біздің мемлекетіміз мынау демократиялық, құқықтық мемлекеттік болғаннан кейін бірнеше мынау мемлекетіміз халықаралық конвенцияға тұрақтылық, тыныштықты меңзейтін 100-ден аса халықаралық ұйымдарға қол қойған мемлекет. Сондықтан біздің мемлекетіміз енді басқа мемлекеттер үлгі аларлықтай біздің елімізде осы бейбітшілік, келісім мен бірлік тұрақты дамуда. Себебі бүгінгі таңда білесіздер, мынау әртүрлі алпауытты мемлекеттерде, мемлекетіміздің айналасында қаншама әртүрлі әрекеттер болып жатыр. Дегенмен біздің осы Қазақстанда мекендеген ұлт пен ұлыстың өкілдері Қазақстанды, өз отанын шынайы махаббатпен сүюінің арқасында бірде-бір мысалы мынау әртүрлі кезінде мынау қазақ елін паналап келген өзге ұлт өкілдерінің бүгінгі таңда осы мемлекетімізде өзінің жаңағы жеке тұлға ретінде қалыптасып және өзінің мынау әртүрлі салада өздерінің кәсіптерін жүргізіп бірдей дамып келе жатыр. Соның арқасында деп ойлаймын, біздің еліміз ешқандай мысалы адамның ұлтына, жеке басына, ұлтының дамуына, тілінің, мәдениетінің дамуына ешқандай шектеу қойған жоқ. Сондықтан бір тең өмір сүріп келуде. Сондықтан мен ойлаймын, біздің ең басты байлығымыз, ұтқанымыз осы деп түсінемін. Бірлік пен келісімнің арқасында бүгінгі таңда міне еліміз тұрақты дамып келуде деп түсінемін. Жақсы, рахмет. Енді жалпы бұл осы біздің мынау өзге ұлт, өзге этнос өкілдеріне ешқандай шектеу қойылмайды деп айттыңыз. Жалпы осындай үрдіс Қазақстаннан басқа
басқа да мемлекеттерде бар ма жалпы? Сіздер енді осы тақырып айналасында жүргеннен кейін қойып отырмын сұрақты. Енді мен бүгінгі таңда мынау Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі ретінде, мынау облыстық өзбек этномәдени бірлестігінің төрағасы ретінде айтатын болсам, ондай мемлекеттер бар, оны мен тізбектеп айтуым қажеті жоқ. Бірақ біздің мемлекет осы саясатты ұстанып, білесіздер, тәуелсіздік алғалы бері міне биыл Қазақстан халқы ассамблеясына 30 жыл толып отыр ғой, институттың құрылғанына. Бұл институттың бүкіл әлемге үлгі болған институт болып қалыптасты. Оны халықаралық аренада қозғады, халықаралық аренада біздің институтты үлгі ретінде көрсетті. Бұны осы жылы былтыр өткен сессияда да айтып өтті. Себебі біздің мемлекетте осы Қазақстан халқы ассамблеясының құрылғаны 30 жылдығында бірнеше іс-шаралар болып өтті ғой. Ол жерде де бірнеше шетелдік эксперттардың ойларын тыңдадық. Біздің мемлекет қазіргі таңда орталық Азияда ең көп ұлттар, әртүрлі ұлттар шоғырланған мемлекет дегенмен барлығына заң бірдей, барлығына ортақ мүдде болып отыр. Біздің мемлекетіміз сонысымен де мына бірлік келісімнің арқасында да бір өзінің бір ерекшелігін көрсетті. Тамаша. Енді переходим к вам, Виктор Андреевич. Ассамблея народов Казахстана в этом году отмечает 30-летие. Какие моменты в ее истории вы считаете самыми значимыми? Может быть, есть примеры, которые вас особенно вдохновил? Ну, вообще, в принципе, сам феномен Ассамблеи народов Казахстана, как он есть в Казахстане, это уникальное явление. Благодаря своему многообразию добивается единства. То есть подход к всеобщему через то, что можно постучаться к сердцу каждому. Обычно это наши семьи, это наши, получается, этносы. Мы каждый живем своим миром, каждый живем немножко по-другому, но когда мы все вместе, мы, так скажем, как правильно сказать, когда мы живем все вместе, мы ощущаем себя казахстанцами. И даже когда, вот, не дадите мне соврать, в любой стране мира, когда мы видим нашего человека, он сразу наш. Потому что у нас особая ментальность, особая манера речи, особая манера подачи вопросов даже и ответа на вопросы. И это как раз благодаря тому, что мы в себя вплели все национальные этносы, которые мы проживали рядом. По себе скажу, как члену Совета немцев, мы когда встречаемся с немцами текущими, да, кто сейчас живет в Германии, говорим на нашем языке наших бабушек, они говорят: а вы настоящие, мы нет. Потому что у нас сохранилось то, что было там в 17-18 веке, а у них, благодаря тому, что, в принципе, те же самые ассимилятивные процессы происходили, как во всем мире, они потеряли эту идентичность. То есть они сейчас немножко другие, у них больше, так скажем, американизирован, там смешались французский, немецкий и так далее, и уже нет такой чистоты языка, как мы видим, допустим, у немцев, которые здесь в школу преподается. И так же самое, я думаю, что вот этот эффект дал как раз правильный посыл для ассамблеи, что когда мы это все собрали воедино и сделали единую площадку, где все этносы могли обсуждать и улучшать, и чувствовать, что каждый голос из них услышан, оно дало вот тот самый главный эффект, по которому мы еще сильнее стали единым. И для меня очень важно, что ассамблея является не какой-то платформой, которая проводит концерты, да, то есть там культурные мероприятия у них не только в части сцены, а именно политическая диалоговая площадка. Представленность в местных исполнительных органах, представленность в выборных органах. Это депутаты, которые в Сенате находятся, которые изучают все наши вопросы и доводят вопросы этносов до уровня парламента, до уровня Сената. Президент особую роль уделяет Ассамблее народов Казахстана. И это все делает фактически ассамблею как, ну, может быть, третьим уровнем парламента, да, на сегодняшний день. И сейчас, когда происходят реформы, надеемся, что как раз вот этот и президент выступал, что вот сохранить это ядро ассамблеи, не потерять то, что хорошее уже есть, и улучшить, что еще можно сделать. Потому что все растет, все развивается. В рамках Ассамблеи народов Казахстана есть и молодежные союзы, есть предпринимательские союзы, есть множество культурных объединений. Проводятся выставки, концерты, научные мероприятия. Роль этномедиации фактически уже, то есть передана полностью ассамблее, и это правильно.
потому что только там можно за одним столом встретить всех этносов. Только там можно легко и непринужденно разговаривать практически на всех языках. Я еще хотел привести маленький пример, наверное, личный, да, когда дети у меня были маленькие, мы ходили в садик, и мне повезло, у нас, ну, в связи с переездом мы немножко в другом городе жил, и там садик был такой в дипломатическом городке, и в садике было порядка 20 национальностей. Каждый из них говорил на своем языке. Но самое интересное, дети понимали друг друга. Абсолютно. Мы когда заходили, мы взрослые стоим, на друг друга смотрим, не можем понять, что происходит. Малая ассамблея, да? Да, да. А дети говорят друг с другом. Я вижу, что как бы, ну, они, может, даже не пытаются понять, они как-то эмоционально это все понимают. У нас говорили на английском, на узбекском, на казахском, были сербы, французы. Соответственно, как бы весь постсоветское пространство, практически все было представлено, и они как бы, то есть, ну, кто-то говорил на русском, кто-то не говорил на русском, кто-то говорил на своих языках, и это все настолько как бы сплетено. Самое тяжело было воспитателям, но они справлялись, и вот когда вот мы там проучились год, перешли в другой садик, где-то через полгодика мы вернулись сюда в гости, и я увидел удивление у своих детей, которые не смогли понимать своих сверстников. То есть, когда они вернулись через полгода в эту самую среду, они говорят: папа, меня не понимают, я не понимаю. Я говорю: а вот тебе кадры, вот полгода назад, ты не стремилась, чтобы тебя вы просто Понимали, любили друг друга, да, вы просто любили, уважали друг друга и понимали. Говорит, да, до сих пор мы общаемся с родителями, как бы пересылаем ролики интересные. Поэтому вот, наверное, вот этот уровень, он же у нас везде соблюден. Да. В садике, в школе, в институтах, да и в принципе в коллективах. Благодаря смешению национальностей, смешению культур и, наверное, вот самое важное, что есть в Казахстане, это взаимному уважению всех культур. Именно благодаря этому и растет единство, именно благодаря этому и существует Ассамблея народов Казахстана. Я считаю, в принципе, главная роль Ассамблеи, наверное, как раз вот именно в этом: укреплять, приумножать и усиливать эту связь на всех уровнях. Замечательно. Особенно этот пример. Я помню, мы проводили тоже мероприятие. Правда, там было на 3 языках. Интеллектуальная игра на 3 языках. Там приехала в Федоровском районе, там одна единственная школа, казахская школа, остальные все русскоязычные школы приехали. И там надо было 4-й конкурс был КВН на госязыке, надо было отыграть. А там команда была, в команде в составе не было ни одного казахской национальности, и эта команда выиграла 1-е место. Просто так. И когда я подхожу к учителям, я говорю: вам не тяжело было вот этот последний конкурс готовить на казахском языке? Они говорят: а что тут такого? У нас тоже в школе учатся точно так же русский язык, английский язык, казахский язык, литература, все проводится. Как бы для детей старше 13 лет мероприятий очень много, а для этих маленьких детей как бы мероприятий особо немного, поэтому хоть на арабском, хоть на китайском мы решили поехать, привезти, и вот так мы заняли 1-е место. Ну, в этом и есть Казахстан. В этом, наверное, и есть Казахстан. Енді келесі сұрақ кезегіне көшейік. Сіз мемлекеттік тілді білу міндет ұлттық байқауында жеңіске жетіпсіз. Құтты болсын. Рахмет. Қазақ тілін жетік білу сіз үшін кәсіби және жеке тұрғыдан нені білдіреді? Енді мен 11-ші класты жаңа сыныпты бітірген кезімде мен 10 жыл бойы 4-ші пәнім ағылшын тілі болды. Ағылшын тілі пәнінің мұғалімі боламын, ағылшынша жаңағы тілді жетік меңгеремін деп 10 жыл бойы осы ағылшын тіліне мен ден қойдым. Сол кезде бізде мынау мемлекеттік тілді білу парыздың атты республикалық байқауы жарияланды. Республикада мемлекеттік тілді білетін өзге ұлт өкілдері арасында, бүкіл республикадан. Сол кезде мен сол байқауға қатысып, республикалық байқаудан бас жүлде алдым. Ол жерде жаңағы жүлде қоры 4 жыл жоғары оқу орнында тегін білім алу. Бірақ ол жерде бір міндет болды: тек қана қазақ тілі және әдебиеті бағытында ғана оқи аласыз ол грантта. Одан кейін мен жаңағы 11-ші класста өзім 4-ші пәнімді 10-ші сыныпта ауыстырып,
бір жыл бойы мен жаңағы қазақ тілі мен әдебиеті пәніне дайындалып, сол грантты ұтып алдым. Иә, сол грант бойынша 4 жыл білім алдым. Енді бұл жерде қандай бір керемет мотивация болды мен үшін. Енді оған дейін пәндерді оқып келді, қаншама әдебиеттерді оқыдық. Бірақ дегенмен осы мынау түркітектес мемлекеттердің арасындағы ең бай тілдің бірі бұл қазақ тілі екеніне көзім жетті. Себебі біздің мынау сөздік қорымыз, әдебиетіміздің қаншалықты бай екені, және қазақ халқының ұлттық жаңа салт дәстүрлері деген 350 салт дәстүрлер жазылған кітапты алып жаттап, сол 350 салт дәстүрді жаттадым. Сол бірінші, екінші курста оқып жүрген кезде. Бұл енді мен жаңағы өзім ағылшын тілі бағытында да басқа ағылшын тілі мамандығына түсіп кетсем болады дегенмен, менде сол кезде жаңағы тілге, әдебиетке деген махаббат оянды. Бүгінгі таңда міне сол сала бойынша қазір докторантураны да қорғадым. Докторантураны бітіріп, осы бағытта мен ойлаймын бір керемет мотивация болды. Енді осы саланы әрмен қарай дамытып, жүзеге асыру мақсатында біз қазір енді мынау Республикалық Қазақстан Халқы Ассамблеясымен бірлесіп, өзімнің қазіргі мынау қызмет атқарып отырған жоғары оқу орнында жыл сайын жаңағы ассамблея гранттары жобасын қолға алып отырмыз. Бұл ассамблея гранттары жобасы біздің мынау төраға орынбасары Марат Алмасұлының қолдауын алдық. Бұл жерде біз бұл жобаны енді бастап жатырмыз. Қазақ тілін, әдебиетін, мәдениетін жетік меңгерген жаңағы басқа ұлт өкілдеріне университетте тегін білім алу жобасын қолға алып отырмыз, және биылдан бастап бізде қазіргі таңда 10 бала оқуға түсті. Осы оқу негізінде. Осы қазақ тілі әдебиет филологиясына түседі ғой, ол? Жоқ, қазір біз ондай талапты қойып жатқан жоқпыз. Себебі біз оларға жаңағы IT саласы, робототехника, жаңағы жасанды интеллект, осы инженериялық, экономикалық бағыттағы мамандықтарды ұсынып отырмыз. Себебі ол келген адам, студент, ол қазақ тілін жетік меңгерген. Сондықтан ол грант алып отыр ғой. Енді сол қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын тілін меңгеріп, осы 3 тілді меңгеріп, басқа мамандық иесі болатын болса, біз қазіргі мынау заман талабына сай болады. Дегенмен біз енді қазақ тілі мен әдебиетіне түссем дейтіндер болатын болса, біз оларды сол бағытта қолдаймыз. Ал енді біз өзім қызмет атқаратын жоғары оқу орнында ондай мамандық жоқ. Сондықтан біз оларға осындай мүмкіндік жасап отырмыз. Біз енді бұл жобаны біз республикалық тұрғыда дамытсақ деген ойымыз бар. Республикамыздан әрбір жоғары оқу орындарынан мысалы 1-2 тегін оқу ректордың гранттарын ұсынатын болсақ, бүкіл республикалық деңгейде осы жобаны дамытсақ деген қазір жұмыс жүргізіп жатырмыз. Бұл деген үлкен бір мотивация болады, себебі бүгінгі заманның талабы тек қана білесіздер, тек қана бір тілді ғана меңгеру емес. Бүгінгі таңда біз мынау заман талабына сай, мынау техниканың, IT саласының тілі бұл білесіздер, қазір таңда көп тілді талап етеді. Сондықтан біз енді осы заман талабына сай бағытта жұмыс атқарсақ деген оймен сол 3 тілді қолдап отырмыз. Көштен қалмай, ілгері жүру. Көштен қалмай, жастарымыз ертең санасатындай, сол шетелдік деңгейде санаса алатын сондай бір маман болып қалыптасса, ол біздің мынау ассамблея гранттарын ұтқаны болады. Ассамблеяда осы атқарып жатқан еңбегіміздің бір жемісі болады деген оймен. Нәтижесі болады. Нәтижесі деген оймен. Енді осы сіздерде университетте, университеттің өзінің ішкі студенттерінің ассамблеясы бар, осындай тәжірибе басқа жоғары оқу орындарында кездесе ме? Енді барлық университеттерде бар деп айта алмаймын, бірақ санаулы ғана университеттерде, ұлттық университеттерде, мемлекеттік жоғары оқу орындарында Қазақстан халқы ассамблеясы кафедрасы бар. Ол жерде мамандар, арнайы студенттер оқып шығады. Ал енді біз университетте былтыр мынау Сенат мәжілісінің депутаттарының қатысуымен, мынау Алишер Гапержанович пен Геннадий Геннадьевичтің қатысуымен университетте Қазақстан халқы ассамблеясы кабинетін аштық. Енді кафедра болмаса да біз кабинет ашып, сол кабинетте әртүрлі этнос өкілдерінің басын қосып, мынау өзіміздің мынау қалалық деңгейде өтетін іс-шаралардың бәрі қазіргі таңда сол кабинетімізде өтіп жатыр. Бұл енді көп университеттерде бар, дегенмен біздің университет қазір кабинет ашудан бастадық. Алдағы уақытта біз кафедра ашып, маман даярлауды да біз жоспарлап қойғанбыз.
жалпы маман даярлағанда ол жерде жаңағы барлық сала бойынша маман дайындай бересіздер ғой. Иә, бізде енді 22 бағыт бойынша дайындаймыз. Бізде негізгі мынау экономикалық, инженериялық, Иә, иә. IT саласындағы бағыттар. Жоқ, жаңағы ассамблея кафедрасын ашқан кезде ол жерге студенттер қабылдайсыздар ма? Иә, Олар қабылданды. қандай мамандық алып шығады? Олар кез келген мамандықты Алып оқи шығады? береді, иә. Иә. Енді ол кафедра қосымша сабақтар болады да, сол белгілі сол неге бағытқа байланысты. Аха. Жалпы осы этномедиация деген қазіргі таңда жаңадан пайда болып жатқан мамандықтар ғой. Сондай мамандықтар оқытыла ма дегенім ғой. Мүмкін сондай мамандар дайындап қосымша мысалға заң бөлімінде, экономика бөлімінде істейтін оқып жатқан студенттерді сол бағытқа қаратай бағыттайсыздар ма деген сұрақ қой менікі. Жақсы, рахмет. Виктор Андреевич, вопрос. Вы профессиональный медиатор. Скажите, что такое эта медиация? Простыми словами, в чем ее особенность и почему она важна для нашего многонационального общества? Да, сам термин этномедиация достаточно сложный и всеобъемлющий. Но если простыми словами, этномедиация — это разрешение споров, учитывая национальные, культурные, языковые особенности спорящих. И самая главная мысль этномедиации — это она связана на том, что после завершения спора, самая главная мысль этномедиации, она состоит в том, что после завершения спора стороны могут вместе попить чай. То есть если это произошло, то значит спор полностью локализован. И это на самом деле только в Казахстане происходит, потому что у нас культурная традиция пить чай, и пока мы еще спорим, нежелательно горячие напитки в руках держать, но когда спор исчерпан, самое лучшее, так скажем, жара и более утоляющее, просто попить чай и в мирной обстановке разойтись. У каждой национальной группы есть свои этнические особенности. Кто-то больше уделяет времени и роли обещаниям, словам. Кто-то больше времени уделяет длительности переговоров. Нельзя с первого раза решить все, нужно несколько раз разговаривать. Какие-то более эмоциональные высказывания. Есть даже высказывания, которые у одной народности являются как бы нейтральными, для другой народности они обидные. И порой вот как раз вот задача этномедиатора, по сути, все это знать и понимать, потому что одно неловкое слово, и этот, как спичка, может вспыхнуть, и уже когда уже почти договорились, почти к чему-то пришли, можно развернуться и вернуться прям в самое начало, и, может быть, даже и перестать быть медиабельным, когда какое-то неловкое слово именно с упреком на, так скажем, этнические вещи. Но в целом, если говорить про медиацию и этномедиацию, я бы, наверное, сказал про то, что за каждым выдаваемым за этнический спор стоит история обычных людей. Корысть, обида, бытовые вопросы, да? Бытовые вопросы, какая-то неустроенность, либо несогласие с распределением благ, неуслышанность, наверное, самое главное. И порой за этими вещами очень удобно спрятаться за щитом. Наверное, есть такой термин «нашизм», да? Да. Наших бьют. Да? Тут как бы все пацаны со двора с этим сталкивались. Это же удобнее, да? Да. То есть драку затеял ты, а в один прекрасный момент ты кричишь «наших бьют», и дерутся дальше уже все. Ты можешь, в принципе, даже отойти в сторонку и смело наблюдать за этим процессом. И вот, в моем понимании, этнический щит достается тогда, когда кончаются какие-то аргументы у сторон. То есть он говорит, он пытается там настоять, и когда он понимает, что в принципе у него не хватает аргументов, чтобы доказать свою правоту, очень удобно достать щит наших и сказать, а у тебя такое отношение ко всем нашим. И это переворачивает историю вплоть до наоборот. И уже никто не помнит, в чем было начало. Да. Все говорят, вот наши. И вот эти последние фразы, они вот как колокола вспыхивают, и идет это к тому. А это очень сложно, так скажем, успокоить, когда уже спор вышел из 2 и стал спором 5, 6, 20 или там... Или 100 и больше, да? То есть 1000 человек, его
вот пока ты не найдешь вот этого вот самого главного, из-за которого все поссорились, ты не решишь эту проблему, а найти его достаточно сложно. Поэтому сейчас очень хорошая работа ведется по, так скажем, этническим конфликтам на стадии, скажем, зародыша, да, у нас это очень хорошо мониторится, и это очень видно, и хочется как раз обращать внимание, может быть, наших слушателей на то, чтобы они понимали, что не нужно пользоваться этническим щитом, не надо пытаться какие-то свои там неустроенности выдавать за всеобщие. У всех равные права. Все могут пользоваться всеми как бы правами и свободами. Возможно, вы еще не все сделали, да, что нужно было сделать. Надо сначала все это использовать. Особенно хочется обратить внимание на социальные сети. Да? Да, вот социальные сети. Молодежь сейчас очень активно использует эту тактику постов, перепостов и так далее. В одной беседе привели очень интересный пример, что касается перепоста. Да? Вот репост или перепост — это как татуировка, которую ты удалить-то сможешь, но след останется на всю жизнь. Поэтому очень аккуратно нужно относиться к этим вещам. И если вы до конца не разделяете все то, что там сказано, то, соответственно, как бы, возможно, вам не стоит этим делиться. Потому что очень много историй, когда, так скажем, неловкий перепост не в нужном месте, да, привлек к какой-то проблеме, которую приходилось потом решать с помощью внешних специалистов. Поэтому в целом этномедиация — это культура спора, наверное, да? Культура правильного спора, учитывая все потребности сторон. И в этом как раз вот отличие этномедиации, допустим, в Казахстане и за ее пределами, о том, что у нас это построено на взаимном уважении. И пока между всеми за столом не возникнет этого взаимного уважения, спор не решится. Вопрос. Вот, например, вот вы пример привели, вот социальные сети. Вот люди, которые там как раз вот пост, либо что-то высказался, именно эти люди, на которых пишут потом заявление, они, когда признают свою вину, они приглашают вас, специалистов, именно по разрешению этих вопросов? Да, конечно. Есть определенные правила и протоколы, и этномедиатор всегда участвует в спорах. В этих спорах, которые вот вырваны из контекста, которые вот, так скажем, социальные взрывы, да, здесь на самом деле есть очень хороший законом обусловленный порядок. Там есть штрафы, есть санкции определенные. Но как раз вот гуманизм состоит в том, что государство их не хочет применять. Понимая, что, так скажем, бить по этой истории, это может быть еще усиливать ее много раз. Человек может стать там, так скажем, жертвой, которое понесло, и стать факелом в руках других. Поэтому очень важно как раз разобраться в истории и найти корень, да, и урегулировать спор, и доказать, что на самом деле, то есть, формально либо есть недопонимание, да, какое-то у сторон, либо есть на самом деле прям обман, да, что вам просто под другим соусом это все преподносят, хотя на самом деле очень часто люди так не думают, как они говорят. Приведу пример. Вот совершенно недавно была история, да несколько, наверное, историй можно сразу привести. Да. Как бы последний год, наверное, вот, да, у нас часто выкладывают в соцсетях. Ну, на самом деле это неловкие споры, я бы так их назвал. Потому что формально тот, кто, так скажем, сделал перепост или что-то, у него не было такого понимания. Ему просто понравилась, может быть, картинка, он не понял ее смысл, не почитал ее описание и просто поделился в чате. А там люди не совсем это все понимают. И есть истории, когда, допустим, в чате компании кто-то там бросил неосторожный, у нас же есть же привычка перекидывать друг другу сообщения, бросил неосторожное сообщение, которое на его момент было просто, юморное. А в этой группе в чате был человек, для которого это обидно. И он просто вышел и подал заявление в полицию. И потом в процессе выяснилось, что это было не первый раз.
а проблема-то в том, что он просто не говорил, что это ему обидно. А, И здесь вот самое правильное, да, чтобы как бы, чтобы не допускать конфликтов, нужно говорить. Нужно было сделать на самом деле очень просто. Когда он увидел эту историю, он сказал: Надо коллеги, вам все написать, хорошо, но для меня эта история неприемлема, можно мы это не будем обсуждать? То есть, знаете, в правилах чата есть всегда там запретные Да. темы, да. То есть давайте вот эту вот тему впишем в запретные, потому что для меня она неприемлема. Это вот мне, как немцу по происхождению, выросшему в Казахстане, всегда есть темы, которые мне неприятно обсуждать. И мои коллеги все это знают. Ну, благодаря легкому чувству юмора, они знают, что их Да. круг прям все уже и уже становится с каждым разом. Но в любом случае, как бы, мне это понятно больше всех, потому что, учась, как бы, во-первых, я физически чуть крупнее сверстников всегда был, ну, нам друг друга можно понять Да. хорошо. Как бы мы немножко отличались от всех остальных сверстников, плюс национальные особенности, да, и особенно в праздновании каких-то исторических праздников, ну, был интересный подтекст всегда. Ну, он юморной был, веселый, но тем не менее, как бы разные люди к этому по-разному относились. Даже в нашей семье, то есть я прихожу, там, говорю какую-то шутку со школы, над которой сегодня посмеялся, а бабушка мне говорит, что, сынок, так делать нельзя. Я говорю, ну это шутка же. Мне говорят, ну даже шутка, нужно сказать тому, кто это сказал, что тебя это обижает. И вот я не придавал этому значению буквально вот до последних лет. Каждой шутки есть Есть доля доля шутки, остальное все правда. Да, просто из каждой шутки может возникнуть неприятная ситуация. И потом, когда ты будешь ее разбирать, ты забудешь, что это была шутка. Ты будешь думать, что это правда. Да, вот есть вот термин «окно Авертона», да, Да, когда да, мы да. вот одну и ту же историю переворачиваем 1000 раз, Да. и потом она становится уже правдой. Вот чтобы этого не допускать, профилактика как раз этнических споров заключается во взаимном уважении, заключается в высказывании, что все должны быть услышанными, заключается в поощрении, так скажем, этнокультурных традиций. Да? В частности, я знаю, на многих крупных предприятиях есть в столовых, мне нравится, вот, не помню, по-моему, с СГПО, у них в столовой есть дни культур. То есть сегодня у нас баурсаки, завтра у нас там плов, и так далее. И они это прям хорошо так преподносят, и благодаря этому люди говорят, это сегодня день нашей кухни, да, то есть, как говорится, пульс сердца мужчины лежит Да, через да, да. желудок, да, и, соответственно, все эти истории как раз они у нас очень хорошо воспринимаются через кухню. Даже вспомните Наурыз, да? Да. Как празднуется Наурыз? Все народы мира становятся у нас, все угощают друг друга. Да, да. Это же замечательно. Да. И мы празднуем, как мы празднуем Пасху, да, там, кричим «Пасха кутты болсын», да, как мы все друг другу, да, как мы все вместе ходим на праздники, готовим там плов, бешбармаки. Самое интересное, что вот я приезжаю к родственникам в Германию, да, мы едим бешбармак. Да. Только с конины, купленной у них. Я говорю, а в чем особенность? Мы у тебя твой бешбармак ели, а у нас ты наш бешбармак. Вообще ясно. У нас свое, да? Да. Поэтому как раз этномедиация, ну, в принципе, этнический спор, он заключается в том, чтобы не оспаривать то, что национальное, да, а искать, что здесь на самом деле простого, понятного и корыстного, да. И вот задача медиатора, в частности, когда я вступаю в спор, моя задача найти за этой ширмой человека, то есть людское, то есть что как бы, что его на самом деле беспокоит. Потому что, ну вот в практике была история в коллективе. Было преподнесено так, что руководитель поощряет только сотрудников одной национальной группы, давая им там какие-то привилегии и так далее, проводя планерки, как бы, так скажем, некоторые части на одном языке. Но посмотрев, так скажем, планерки и поучаствовав в них, на самом деле руководитель на 3 языках говорил, и он с каждой группой говорил на своем языке. Он считал, что это как бы правильно. Правильно, да. А остальные не понимали, что он в это время говорит. И вот это вот, когда мы устранили, ну, можно, что вы какой-то выбрали один язык, на котором вы со всеми будете разговаривать, а в кулуарах вы можете с каждым на своем. Но я наоборот, я хотел подчеркнуть, что я вот и могу и на английском, я могу и на немецком, я могу и на русском, я могу на узбекском, на казахском. Говорит, все хорошо, но вот это обидело людей. Исходя из этого, они посчитали, что он притесняет их. То есть он говорит что-то, они не понимают, и они обижаются. И они молчат. Молчали. И в один день. И в один день начали Заявление. писать заявление на увольнение в связи с тем, что их, Руководство. Не устраивало. скажем, ущемляет их национальные интересы. И этот сигнал был достаточно колоссальный. Да. Ох ты.
Ну, формально все оказалось на самом деле просто. Он хотел быть как лучше, но Да, получилось как наоборот. получилось, да. Ясно. Следующий вопрос. С какими типами конфликтов, связанными с этническими и культурными различиями, вы сталкиваетесь чаще? Ну, наверное, как такую статистику, вот, честно, не вел, Мгм. какие чаще, какие реже. Слава богу, в принципе, этих споров немного. Мгм. То есть они очень часто, так скажем, на уровне только-только разжигающегося там светочка, сразу как бы благодаря вот, наверное, позиции и почитания старших, то есть сразу, Мгм. как бы, насколько я знаю, вот коллега не даст соврать, быстренько по ассамблее это все расходится Мгм. к диаспоре там приходится быстренько реагировать, Не то есть доходит. разбираться в ситуации, да, достаточно быстро, и это помогает. М. То есть вот, ну, это принцип, что старший сразу вникает и ставит все на место и говорит, как надо, то есть где-то воспитывает, где-то нет. Оно очень сильно помогает. И, наверное, что стоит? А невысказанность, наверное, стоит, да, что, как бы, может быть, это недопонимание, какие-то корыстные вещи, да, почему не я, а он. Да, то есть всегда сложно признать, что, ну, я немножко, может быть, меньше работал, да, я немножко, может быть, больше спал в это время, пока другие работали. Это же тяжело, да? Да. Легче сказать, что вот ему из-за того, что он такой-то, все, а мне ничего, хотя мне должно быть все. И здесь вот, на самом деле, спорить-то сложно всегда. Да. Начинаешь спрашивать, а что ты сделал для этого? Ну, чтобы вот, грубо, ты сравниваешь себя вот с другим человеком, да, но у него 2 высших образования, Мгм. он 10 лет потратил на то, чтобы просто изучать науки, а ты в это время, ну, извини, ничего не делал. Ты работал на одной и той же должности, в одном и том же предприятии, старался так, чтобы тебя не было видно, и теперь на выходе так получилось, что вы одноклассники, да, и на выходе выходит, что как бы вроде как бы при одинаковых вводных, да, мы получаем разный результат. И ты говоришь, что в этом виновато общество. А как сделать тому, что все-таки, может быть, ты виноват в этом немножко? И очень сложно это перевести, так скажем, в частное. Поэтому за каждым выдаваемым за этнический спор всегда стоит история людей, история либо корыстная, либо история, так скажем, запросом на неравномерное распределение благ, да, что как бы кому-то больше, кому-то меньше. Но никто не хочет признавать, да, наверное, неприятно людям признавать, так скажем, свою вину. Свою Да? вину, да. Легче достать щит, сказать, все, это всем так. Хотя, ну, я потом в другой же компании эту же историю обсуждаем, так скажем, с другой стороны. Я говорю, ну, вроде как и так не должно быть на самом деле. То есть должно быть каждому ровно столько, сколько он тут как потопал, так и полопал, да, есть такая мудрость. Поэтому, вот, наверное, вот в этом вся история. А какие у вас успешные вот эти вот разрешения межэтнических конфликтов есть? Какие-нибудь примеры? Ну, конечно, есть, но вы хотите рассказать то, что нельзя рассказывать, да? То есть, ну, на самом деле, все, что происходит на медиации, все там и остается. Все ясно. Но, как бы, вот, так скажем, без купюр, да, без, получается, то есть, хочется рассказать одну историю девушки, которая... Ну, есть такая игра чат-рулетка, наверное, да, это прям кладезь достаточно, так скажем, интересных искринок, которые происходят, да. И девушка беседовала там, да и парни часто, то есть они много-много-много-много говорят, потом аналитик сидит и вырезает из контекста одну яркую фразу на его момент. И когда ее прям отдельно закидываешь, она прям взрыв. А когда ты послушаешь, что было до и что было после, фактически ты понимаешь, что это просто, так скажем, связка слов, но без которой до и после непонятно. Ну, а как бы она отдельно, это прям взрыв. И была история, когда вот эта вот вырезка из диалогов, монолога на кухне стала причиной травли одного человека. Причем травли на этнической почве. Человек долго не понимал вообще, в чем проблема. Он прям, я говорю, не пойму. Человеку не показывали, то есть, вот эту историю. То есть, и, так скажем, место, где мы обсуждали, оно, это спор, но, в принципе, не для обсуждений было, да, то есть там как бы в другом порядке все решается, но вот очень долго у человека приходило понимание, что на самом деле он
этим высказыванием обидел других, А, и он не понял, как. И даже в процессе диалога он до сих пор не понимал, как. Пока вот мы вот в процессе, то есть смогли посадить их за один стол переговоров, и они объяснили, чем именно это их обидело, и у человека открылись глаза. Он говорит, а как, я же в принципе, а это вот как вот разница культур, то есть для одних это, так скажем, ничего не значит, да, вот как вот история с пальцами у французов и у нас, что у одних это ничего не значит, а у других это означает, что как бы, то есть обидное слово, да, или обидный жест. И вот когда это пришло, вопрос в принципе снялся. То есть люди извинились, обиды, может быть, остались, но я думаю, в дальнейшем как бы это тоже время все сгладит. И здесь как раз вот хочется отметить роль развития ассамблеи, когда ассамблея идет в школах, в институтах, в университетах, и она вот учит этому поликультурному диалогу, когда каждый понимает культуру другого, да, и где что обидно, где что не обидно, это очень важно. У нас в области или вообще в школах есть какие-нибудь вот кабинеты, либо по ассамблее народов? Я думаю, да. Статистикой не скажу, но знаю, Ну, что они я работают. как отец 3 замечательных девочек, мы периодически берем национальную одежду, и наши дети идут в школу в национальной одежде для того, чтобы угощать национальной кухней. Ярмарки? Конечно, И так конечно, далее, и так конечно, далее, да. Все ясно, замечательно. Так, у нас время уже 1:52. Давайте продолжим. Рексибай, сізге сұрақ. Өзіңіз басқарып отырған мынау өзбек этномәдени орталығының алға қойған қандай мақсаттары, міндеттері бар, осы ретте қандай алғашқы қадамдар жасалды және алдағы болашақта қандай жобалар жоспарлап отырсыздар? Енді бұл облыстық өзбек этномәдени бірлестігі осы 2025 жылдың сәуір айында заңды түрде тіркелді. Жаңадан осы орталықты ашып, енді бұл жерде біз атқаратын жұмыстардың жоспар жасалынып, бүгінгі таңда оны бастап кеттік. Білесіздер, кеше мынау мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың мемлекеттік сапармен Өзбекстан Республикасына сапарында бір мынау ассамблея тарихында бір тарихи сәт орын алды. Біздің мынау ассамблея жастарымен ол жақтың мынау жастар ісі жөніндегі комитеттің төрағасымен бірлескен бір меморандумға қол қойылды. Бұл дегеніміз бұл ассамблея тарихында бір өте бір маңызды тарихи сәт, себебі біздің мынау осы ассамблея институтының мынау халықаралық деңгейге шыққаны және басқа мемлекеттерге осы үлгі болғанын бір дәлелі ретінде айтуға болады. Екі мемлекет басшысының қасында осы біздің жастар ассамблеясы, жаңа ассамблея жастарымен меморандумға қол қойылды. Енді бұл осы төңіректе де біз өте көп іс-шаралар атқарып жатырмыз. Енді біздің мынау ортақ жоспарымыз бар. Енді бұл жерде тек қана осы өзбек жастарын ғана қолдап, тек қана осы өзбек салт дәстүрін, әдебиетін, мәдениетін дәріптеу ғана емес, бұл жерде бұл ассамблеяның біздің ортақ атқаратын іс-шараларымыз өте көп. Енді солардың бір ретінде айтып өтетін болсам, мысалы осы қараша айының кеше мынау 14-15 күндері осы облыстағы басқа этномәдени бірлестіктердің арасында біз алғаш рет облыстық спартакиадан өткіздік. Бұл енді біздің мынау өзбек этномәдени бірлестігінің құрылғанынан бергі ең ірі іс-шара деп айтуға болады. Енді бұндай іс-шара болмаған екен. Енді бұл жерде біздің негізгі мақсатымыз осы спорттың 6 түрінен болып өтті. Бұл жерде 6 этномәдени бірлестігі қатысты. Енді біз көктемде білесіздер, наурыз мерекесінде наурызнама, 10 күндік наурызнама бар. Сол 10 күндік наурызнамаға осы облыстың іс-шарасына бір кіргізсек деген ойымыз бар, үлесін қоссақ. Себебі бұл жерде енді біз қазақ халқының ұлттық спорт ойындарын дәріптеу мақсатында біз бұны істеп отырмыз. Себебі бұл жерде қазақша күрес, тоғызқұмалақ, жаңағы ләңгі тебу, арқан тарту деген сияқты әртүрлі қазақи, мынау қазақтың ұлттық асық ату деген сияқты ұлттық спорттарын дамыту, дәріптеу мақсатында осы өзге ұлт
өкілдерінің басын жинап, енді бұл жерде бізде бірінші рет атап өтілгеннен кейін қатысушы командалардың саны көп болған жоқ. Бізде бұл енді алғашқы іс-шара деп айтуға болады. Облыстық деңгейде қолдап, бұл біздің іс-шараны біз олай бір үлкен бір деңгейде болып кетеді деп ойлаған жоқпыз. Республикалық Қазақстан халқы ассамблеясы да өздерінің әлеуметтік желілерінде жариялап, республикалық тұрғыдан қолдау таптық. Бұл енді біздің ең алғашқы атқарған іс-шарамыз. Алдағы уақытта біз мынау облыстық Қазақстан халқы ассамблеясымен қоғамдық келісім бар, солармен бірлескен біздің бірқанша іс-шараларымыз бар. Оны ай сайын атқарып отырамыз. Тамаша, істеріңізге сәттілік тілейміз. Рахмет үлкен. Енді қоғамдық іс-шаралар, жалпы қоғамдық жұмыс ол өте ең басты жауапкершілік қой. Сол себептен осындай жауапкершілік алып отырған этномәдени орталықтың жұмысына да алғысымызды білдіреміз. Рахмет. На ваш взгляд, что объединяет людей разных национальностей сильнее всего? Дейді. Земля. Проживание в одной местности. Чувство соседства. Чувство соседства. Да. Говорят же, не купи дом, купи соседа. Да. И вот как бы мирное существование — это то, что нас объединяет. Мы живем все на одной земле, мы любим эту землю. А почему тогда? Мы же, в принципе, все народы мира живем на одной земле, как бы. И все друг другу соседи. И все друг другу соседи. Ну, чем дальше ты от соседа, тем, как скажем, меньше ты сосед. Мне кажется, этот... Вот именно конфликт это происходит между соседями в основном. Ну, от недопонимания. Недопонимания. Конечно. Невысказанности, скрытие, так сказать, скрытая обида. То есть, если это все проговаривать и говорить, что в открытую, мы очень редко же приходим, говорим, знаешь, вот ты себя так ведешь, мне это не нравится. Это прям, на самом деле, не принято, хотя это правильно. То есть ты приходишь к соседу и говоришь, ты шумишь, я в это время сплю. Вот у нас в подъезде есть одна женщина, которая так говорит, ее все не любят, но ее все уважают. Потому что она говорит, не, вот это она каждому говорит, что ему в нем не нравится. Ну хорошо. И у нее, в принципе, конфликтов ни с кем нету, как она считает. Но у всех есть конфликт с ней. Значит, всем тоже надо брать у нее примеры. Да, просто говорить, когда ты говоришь человеку, как бы, что тебе не нравится, он, если хочет с тобой продолжать отношения, он подстроится под тебя. Ну да. А если не хочет, он скажет, не нравится, давай не будем больше быть соседями. Да, либо сказать, вот нам не нравится то, что вы нам высказываете свое. Да. Да. Ясно. Қалай ойлайсыз? Не біріктіреді осы біздің? Енді өз ойым, мен ойлаймын, негізгі фактордың бірі бұл бірлік, келісім, тұрақтылық, жаңа ынтымақтастықтың арқасы деп білем. Себебі қазір әріптесім дұрыс айтып өтті. Мысалы, қазіргі біздің облыста, мысалы, мынау орталық алаңынан жүретін болсаңыз, күнде осы әртүрлі іс-шараларды байқаймыз. Жаңағы Кавказдар өздерінің билері, Азербайжандар өздерінің керемет бір әндерін орындап, халыққа осындай бір тарту сыйлайды. Бізде ешқандай бір, мысалы, татар, башқұрт өкілдері, әртүрлі ұлт өкілдері тойларын жасап, өздерінің салт дәстүрлерінде керемет іс-шараларын өткізіп жатыр. Бірде-бір мекеме олай жасама деп ешкімге айтпайды. Біздің негізгі достығымыз, бірлігіміз, ынтымақтастығымыздың арқасында осының барлығының басы бірігіп, бір келісімге келгені деп мен өзім солай қабылдаймын. Жақсы. Енді соңғы сұрақ. Жалпы еліміздегі бірлік пен келісім рухын сақтау және нығайту үшін тыңдаушыларға, жастарға, түрлі этникалық топ өкілдеріне айтарыңыз. Енді айтатыным, өзімнің өмірлік тәжірибемді бөліскім келеді. Біз қазіргі таңда кітап оқитын ұлт жобасы жақсы жүріп жатыр. Мен өзіміздің мынау жастарға, өсіп жатқан інілеріме, қарындастарыма айтатыным, біз көбірек оқуымыз керек. Кітап оқып, осы біздің мынау мемлекеттік саясаттың негізгі мақсатын дұрыс түсінетін болсақ, негізгі мақсаты бұл бірлік пен келісім. Негізгі тұрақтылықтың негізі. Мен осы бағытта көбірек кітаптар оқып, әртүрлі ойларды қалыптаспай, мысалы біздің негізгі мемлекетіміздің негізгі мақсаты сол. Соны дұрыс түсіндіре білуіміз керек, және бір ортада
бір орта қалыптастыруымыз керек деп ойлаймын. Осындай бір Дұрыс. ұлтшыл, мемлекетшіл, жаңа мемлекет, Парасатты. парасатты мемлекеттің тек қана дамуына үлес қосатын осындай бір орта қалыптастырсақ, біздің ұтқанымыз деп ойлаймын енді. Менің өз ойым. Жақсы, рахмет. В завершении, что бы вы хотели пожелать слушателям, молодым людям, представителям разных этносов, чтобы сохранить и укрепить дух единства и согласия в стране? Пожелание на самом деле очень простое. Изучать культуру всех народов, знать традиции и особенности менталитета всех для того, чтобы выстраивать правильные взаимоотношения. И, наверное, вот не стесняться говорить. Говорить, потому что в диалоге мы можем решить все проблемы. Не копить обиду внутри, а высказывать ее. Высказывать ее в моменте, когда вот это происходит, для того, чтобы прямо сейчас и прямо здесь конфликт был исчерпан. Поэтому молодежи читать. У нас вот на столе лежат замечательные книги. Больше читать литературы о культуре всех национальностей, живущих в Казахстане. Казахстану спокойствия и мира. И нам всем счастья. Ну, прям как Бата прочитал, только на русском. Тоже хорошо. Да. Рахмет, қымбатты қонақтар. Спасибо за ваш опыт. Қымбатты көрермен, осымен бүгінгі кездесу өз мәресіне жетті. Бірлік болмай тірлік болмас дейді. Сондықтан әрқашанда қандай көзінің түсі немесе сенімі, нанымы қандай болмасын, әр адам өзінше жеке индивид. Сондықтан әр адамды, әр ұлт өкілін, әр мәдениет өкілін қалай бар, солай қабылдай білуіміз ол негізгі құндылықтарымыздың бірі. Сондықтан еліміз аман, жұртымыз тыныш. Рахмет. Амандықта жүздесейік. Рахмет үлкен. Рахмет сізге. Рахмет.